Типа, получается, ол былай бола ма, ол одобрение алып арқылы өзінің типа значимостын көтереді. И он типа специально одобрение алғысы келеді, и внутренний типа значимостын. Да, и ол наркотик сияқты болады да, просто сіз всегда күтесіз. Постоянно. Өйткені еще ол наркотик үлкейе беру керек, потому что уже қызық емес. Уже просто саған ты классный деген ұнамайды. Саған айту керек, ты классный деп айту керек. Потом оны көрдің ба, тағы да бір бөле болу керек. Тағы бір бөле, тағы бір. Мықты болған сайын сен мынандай нелерден уже не істеу керек. И достар, прям попробуйте, просто жоқ деп жазып, хотя бы инстаграмда жазып беріңіз. Или ватсаптан. Жоқ. Оказывается, ешкім ренжімейді. Бөлім реально ренжімейді ешкім. Маған пока ешкім айтқан жоқ, өзің жүре қойыпсың. Просто жоқ. Либо как сказать, нет, кітап сатып алған үйде. Я книги сказал нет десеңші. Давайте, практика мынандай. 24 сағат екіншінде қайтып көресіз. Айтамайтын жерден емес. Шындық ол сыртқа өзіңе де сондай шындық бар. Мысалы, инстаграмда кіріп кеттім, шығармай жатсың. Жоқ, тоқтап осы жерден деген сияқты. Да, это обязательно. Давайте научимся сыртқа. И мен айтамын, сенің, и смотрите, адамдарға нападать етпеңіз, сөзіне және әрекетіне претензияңызды білдіре аласыз, бірақ адамға емес. Сен андай екенсің емес. Сенің мына сөзіңе мен кішкене ренжіп қалдым. Сөзіңе ренжіп қалдым. Енді теперь сен жоқ деп жатқан үшін ана кісі ренжіп қалуы мүмкін ба? Мүмкін. Давайте адамдарға қандай эмоция қаласа, сондай эмоция сезуіне рұқсат берейік. Ол еркін. Өзі біледі. Давайте құрметпен қарайық. Бір кісімен ұрысып қалдық. Ұрысып қалған жоқпыз. Бір нәрсе деп жатыр. Сен мен ренжіттің дейді. Мен айтамын, ренжу деген эмоцияға құрметпен қараймын дейді. Ұрысамайсың сен мен дағы деп. Құрметпен қараңыз. Сіз таңдайсыз қандай эмоция сезетініңізді. Мен сіздің ішіңізге кіріп бір нәрсе өзгертемін. Сіз таңдадыңыз. И ол кісі қандай эмоция сезгісі келетінін өзінің хақын, өзі біледі. Еркіндік. Окей? Шындық, достар, шындық. Мына жерде мынандай практика бар, қараңыз. А нүктесі және Б нүктесіне тіке барыңыз. Менің күйеуіммен қарым-қатынасым онша емес болып жатыр. Мен барып күйеуіме сөйлесем. Маған мынандай нәрсе ұнамай жатыр десейміз. Бүйтуге болады, менің күйеуіммен қарым-қатынасым ұнамай жатыр. Мен оны барып подружкама айтып беремін. Негізі проблема мына жақта. Что айтамыз ғой, қалай түсінбейді. Не істейміз енді? Барып айтсайшы. Сен қалай түсінбейсің деп айтсайшы. Не істейміз енді? Я тікелей. Нүктесі, ақша жоқ па? Сат. Біз бәріміз бір нәрсе сатамыз. Біреу уақытын сатады, мысалы қызмет, бір компания жұмыс істейтін кісілер. Уақытын сатады. Мен саған күніне 8 сағат жұмыс істеймін, сен маған осынша ақша төлейсің. Уақыт саттыңыз. Біреулер услуга сатады, мен сияқтылар. Услуга сатады. Біреулер товар сатады. Бұл біз үш нәрсе сатамыз. Біз бәріміз сатамыз. Сіз мектепте мұғалім болсаңыз да мен сату ештеңе жатпайды. Ой, сіз уақытыңызды сатасыз. Я? Ақша жоқ па? Сат. Біреулер ойлайды, таңертең жүгіре берсем ақша көбейеді деп. Әсері бар, бірақ тікелей емес. Былай, через Б барып жатсыз. Біреумен ұрысып қалдыңыз ба, барып сөйлесіңіз. Ауызды ала тала тілді бізге сөйлесу берген. Ренжіп қалдың ба? Жоқ десең, біз ренжіп қалмады деп түсінеміз. Давайте достар. А, Б. А, Б. А, Б. Түсіндік қой? Мына жаққа А, Б-ға кіріп барып ары қарай бармаңыз. Досыңызды, үшінші досыңызға жамандаудың керегі жоқ. Қалай түсінбейді ме? Қайтемін мен бұны? Бәрі біледі бұл. Неге өзімен жұмыс істемейді осы ағат? Өзімен сөйлес, айт. Менің ойымша де. Менің ойым қате болуы мүмкін, кстати, оны да дайын болыңыз. Сіздің ойыңыз қате болуына дайын болыңыз, басқа біреуге айтқаныңыз. Бірақ сіздің ойыңыз үшін до конца тұруға да дайын болыңыз. Мен айтамын, кола тәтті деймін, сіз айтасыз фанта тәтті. Мен фанта деп кетпеймін, сіз кола деп кетпейсіз. Екеуміз де өзіміздің мнениемізбен кетеміз. Все нормально. Әлі де доспыз.